Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында жаңа басшы бұл лауазымға Талғат Байеділов тағайындалды. Шешім өңір әкімі Марат Сұлтанғазиевтің қатысуымен өткен аймақ мәслихатының отырысында қабылданды. Аудандағы бірнеше өндіріс ошағына да бас сұқты. Ақбота Оралғызының материалында. Мәслихаттың 19-шы отырысына жалпы саны 26 депутат қатысты. Күн тәртібіндегі мәселе оң шешімін тауып, өңір басшысы аудан белсенділеріне әкімді таныстырды. Облыс әкімі Марат Елеусізұлы аймақтағы проблемалық мәселелерді тізбектеп, жаңа басшы мен халық қалаулыларына тапсырма берді. Инфраструктура өте нашар, көптеген мердігерлердің жылдап жұмыс бітірмеуі әдет болып кеткен. Осы ауданда жиі кездеседі, оған енді әкімдік бар, депутаттар бар, актив бар, оны қолға алмасаңыздар, мынау уже халықтан ұят болып жүр. Мектептерді араласақ, мынау жолды көрсек, кәріз жүйелері 10 жылдап бір мердігер әлі бітірмей жүр. Айта кету керек, Талғат Байеділовтың әкімдік қызметте тәжірибесі бар, Кеген ауданын басқарған. Ал соңғы жылдары Алматы облысының мәслихат төрағасы лауазымында болды. Бұдан кейін Марат Елеусізұлы Қаракемер ауылының тұрғындарымен кездесті. Барысында бұған дейін аудан әкімінің міндетін атқарған Ертай Нұрмаханов есеп берді. Айтуынша 2023 жылы ауданға 84 миллиард теңгеге жуық инвестиция тартылған. Биыл бұл көлемді арттыру жоспарланыпты. Енді бұл жұмысқа ауданның жаңа басшысы белсене кіріседі. Жалпы 2023 жылы ауданда 83,9 миллиард теңгеге инвестиция тартылып, нақты индексі 125%-ға жетті. Ағымдағы жылы тартылатын инвестиция көлемі 102 миллиард теңгеге жоспарлап отырмыз. 2023 жылы 3 өндірістік цех іске қосылды. Тартылған инвестиция 3,6 миллиард теңге. 214 жаңа жұмыс орны ашылды. Келесі кезекте облыс әкімі атпасын Түрген ауылындағы Gold Product өндіріс орнына бұрды. Мұнда ауыл шаруашылығы өнімдері өңделеді. Мамандар сусын мен бірнеше шарап түрлерін әзірлейді. Осы орайда Марат Сұлтанғазиев бұл тауарларды биыл Қытайда өтетін экспоға апаруды ұсынды. Күні кеше Шыңжаң ұйғыр автономиясының төрағасымен кездестік. Олар бізбен сауда экономикалық байланыс орнатуға ниетті. Осы жылдың шілде айында өтетін экспо көрмесіне де шақырды. Дайындық жұмыстарын бастап, сол шарада өнімдеріңізді тиісті деңгейде таныстыруларыңыз қажет. Облыс әкімі барған соңғы объект Балтабай ауылындағы Будан жекеменшік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мұнда жүгері мен сояның элиталық тұқымдары өндіріледі. Серіктестік директорының мәліметінше 120 адам тұрақты, 200 адам маусымдық жұмыс істейді. Алдағы уақытта оларға арналған жатақхана мен басқа да нысандар салу көзделіп отыр. Ақбота Оралғызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.